Суғетмен саңырауғылақты ұсақтап турап, суға 5 минуттай қайнатып аламыз. Содан кейін табаны қыздырып, май жағып, бірінші қойу соусын құямыз да, оған тұз қосып, үстінен дайын фаршты салып, сәл ғана араластырып қуырып аламыз. Ал шелпек даярлау үшін бізге жұмыртқаның ағы мен крахмал керек. Екеуін араластырып, ыстық табаға май жағып, үстіне құямыз. Сонда ол жұқа шелпек болып шығады. Осыған дейін фаршты салып, қайнаған суға салынып алынған аскөкпен тиеміз.